Халықтың базынасы елеусіз қалмайды. Жыл басынан бері медициналық сақтандыру қорына солтүстік қазақстандықтардан 180 шағым түскен. Азаматтардың басым бөлігі көрсетілетін көмектің қолжетімділігі мен сапасына көңілдері толмайтындарын жеткізіпті. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында өткен брифингіде айтылды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының басты міндеттерінің бірі науқастардың құқығын қорғау болып табылады. Яғни аталған ұйым өкілдері тұрғындардан келіп түскен өтініш шағымдар бойынша әрекет етеді. Ағымдағы жылдың соңғы 9 айында қорға солтүстік қазақстандықтардан жергілікті емдеу мекемелерінің жұмысына қатысты 180 шағым түскен. Бұл былтырғы дерекпен салыстырғанда 56,6%-ға көп. 180 шағым қол орталық арқылы, 66 шағым қолдау 24/7 мобильді қосымшасы арқылы, 11 шағым қордың сайтына, 8 шағым Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің сайты арқылы, және 3 шағым Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің блогына келіп түсті. Келіп түскен шағымдарды талдау негізінен амбулаторлық емханалық қызметтің, яғни емханалардың медициналық көмек көрсету сапасына жүгінетінін көрсетеді. Бұл ретте қалалық емханалардың жұмысына қатысты өтініш шағымдардың саны өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,5 есеге артқан. Соның ішінде нөмір 2-ші қалалық емханаға жолданған арыз саны көп. Нөмір 2-ші қалалық емханаға қатысты 39 шағым, нөмір 3-ші қалалық емханаға қатысты 35 шағым, нөмір 1-ші қалалық емханаға қатысты 19 шағым. Келіп түскен шағымдардың санатына келетін болсақ, оларды келесіге бөлуге болады. Мысалы, 107 шағым медициналық көмек көрсету сапасына шағым. Мұның ішінде, мысалы, өрескел қарым-қатынас, шақырудан бас тарту, тағы басқалары. 31 шағым емханаларда аясы тар мамандардың консультацияларын ұзақ күту мерзіміне, КТ және МРТ қымбат зерттеулерге кезектің болуы. Сондай азаматтар учаскілік дәрігерлердің жұмысының сапасына қатысты және мобильдік бригада қызметтерінің қол жетімсіздігін айтып шағымданған. Все поступившие жалобы и обращения были рассмотрены в срок, в те сроки, которые... Келіп түскен барлық шағымдар мен өтініштер уақытында қаралды. Сонымен қатар арыздар негізінде екі медициналық ұйымды тексердік. Мониторинг барысында денсаулық сақтау саласындағы заңнама талаптарына қатысты бұзушылықтар анықталды. Осыған байланысты арнайы мамандардың қатысуымен актілер рәсімделді. Қор өкілдері қандай да бір олқылық анықталса, тұрғындарды бірден мамандарға хабарласу қажеттігін еске салады. Әр өтініш елеусіз қалмайды. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.